Кезектен тыс президенттік сайлау қарсаңында кешелі бері елімізге халықаралық байқаушылар топ келіп жатыр. Осы сағаттарда елордаға ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымы парламенттік ассамблеясының өкілдері де келді. Топ үйлестірушісі Ресей Федерациясының мемлекеттік дума төрағасының орынбасары Сергей Неверов. Сондай-ақ топ құрамында Армения, Беларусь, Қырғызстан және Тәжікстан елдерінің жоғары заң шығарушы органдарының өкілдері де бар. Олар Қазақстан Республикасы президенттігіне үміткерлер штабының өкілдерімен кездеседі. Ал ертең сайлау күні байқаушылар тобы басшы Хармен Алматы қаласында дауыс беру науқанына мониторинг жүргізіп, сайлау қорытындыларына баға береді. Қазақстанның заңнамалық актілерін жеті зерттедік. Барлық норма халықаралық талаптарға сай келеді деп айталамын. Бәрі ойдағыдай болады деп үміттенеміз. Біз үшін науқанның әділ және халықаралық ережеге сай болғаны маңызды. Сондай орталық сайлау комиссиясының мүшелері шетелдік әріптестерімен кездесті. Оның ішінде Өзбекстан Республикасының өкілдері де бар. Мәселен, ала шапандағы айында елден 54 делегат жөнелтілген. Бір топ байқаушыны Өзбекстан Республикасы Олий мәжілісінің депутаты Нурия Айтжанова бастап келді. Кейінгі екі ай ішінде сайлауды өткізу жағдайында істелінген жұмыстарына жоғары баға бере отырып, намзаттарымызға бәріне заңда белгіленген ақпарат құралдарында шығуда, оларды халықпен ұшырасуында бәріне теңде имканияттар жаратылған. Біріншіден олардың сол ұшырасуларын өткізу үшін мемлекет жағында, қаржы жағында теңде қолдап қалатланғандығын қазір мағлұматта көрдік. Біз ойлаймыз, ертеңгі болып өтетін сайлау жоғары неде қатынасады, себебі халық бүгін соған таяр.